бізде мынандай интеграл берілген, у тең төрт икс минус бір деп белгілі қойды. Онда д у бізде не тең болды? төртке. төрт д иксқа тең болды. Арай, мына жерден тағы x неге тең болатынын табайық. 4x минус 1 u-ға тең болатын болса, 4x тең болады u плюс 1-ге, x тең болады не нәрсеге? U плюс 1 бөлінген 4-ке ғой. Бірер түсінік ма? No? Енді орны бізде не бар соны қояйық. Сонда біздің интегралды мына түрде жазу болады. X-тің орнына у қосылған 1 бөлінген 4 деп жазамыз. Арғай, 4х минус 1-дің орнына у дейміз. Соның 4 дәрежесі. dx-тің орнына. Мына жерден. Жоқ. dx-тің орнына не деп жазамыз? du бөлінген 4. Немесе 4-тен 1 du дейміз. 4-тен 1 du. Не істегеніміз түсінікті ма? Мына жерден сұрақ бар ма? Мынау бізде x, мынау бізде мынау жақшаның 4 дәрежесі, ал мынау бізде du. Өйткені біз u-ды 4x минус 1 деп жатырмыз ғой. du сонда 4 dx, dx бұл 4-тен 1 du болады. Мынаны 4-тен айқы бөліп өткізсек. Енді тең. Мынау 4-тен 1, мынау 4-тен 1, 16-тан 1 деп өткізуге бола ма? Былай интегралдың сыртында, интегралдың ішінде не қалады? У қосылған 1, у-дың 4 дәрежесі, ду қалады ғой. Тең. Енді жақшаны ашайық мына интегралдың ішіндегі. 16-тан 1 интеграл, у-дың 5 дәрежесі қосылған у-дың 4 дәрежесі, ду болады ма? 4. Бұл тең. 16-тан 1 жақша ашылған. Мынаның алғашқы функциясын айта аласыз ба бірден? Алты. Дұрыс. Плюс у-дың 5 дәрежесі бөлінген 5 плюс c дейміз. Енді у-дың орнына не істейміз? 4x минус 1-ді қоямыз. 16-тан 1 мынаны бөлек бөлек жазайық, жақшаны ашып жіберіп. 6-тан 1 4x минус 1-дің 6 дәрежесі плюс 16-тан 1 мынау көбейтілген 5 көбейтілген у-дың 5 дәрежесі, яғни 4x минус 1-дің 5 дәрежесі плюс c. Көрінбей қалды ма? Бағанадан бері көрінбеді ма шеті? Тең. Енді 16 мен 6-ны көбейтсек қанша болады? 96. 4x минус 1-дің 6 дәрежесі плюс мына екеуі 1 бөлінген 80. Дұрыс. 4x минус 1-дің 5 дәрежесі плюс c. Қалай шыққан түсінікті ма? Бағана біз бір есеп шығарып едік қой, ол жерде біз басқаша шығардық, сәл ұзағырақ. Мына оңайырақ сияқты ма? Осы оңай болса осылай шығарсыңдар болады.